Армысыздар көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары. Тізгінде мен Ботагөз Мұратқызы. Екінші үшінші қараша күндер Абай облысын білім асқармасының дарынды балаларға арналған Шоқан Уәлиханов атындағы Жасулан арна ерлер мектеп лицей-интернаты коммуналдық мемлекеттік мекемесін ұйымдастырумен Алау әскери спортты ойын өткізілді. Алау әскери спортты ойын толығырақ әріптесім тарқатсын. Екінші үшінші қараша күндері аралығында Абай облысы білім басқармасының дарынды балаларға арналған Шоқан Уәлиханов атындағы Жасұлан арнайы ерлер мектеп лицейі интернаты коммуналдық мемлекеттік мекемесінің ұйымдастыруымен Алау әскери спорттық ойын өткізілді. Сайыс басталмас бұрын Қазақстан Республикасының әнұраны орындалып, Абай облысының әрбір аймағынан жиналған сайдың тастары бір орталыққа жиылып, әскери қолданбалы спорт түрлері бойынша өзара бақ сынасты. Облыстық ойынның мақсаты өскелең ұрпақты патриоттық сезімге тәрбиелеу, салауат өмір салтын насихаттау және дамыту. Абай облысы білім басқармасы дарындылық пен қосымша білім беру дамытудың дарын ғылыми практикалық орталығының жоспарына сәйкес бүгінгі күні Алау әскери спорттық жарысы өтіп бастауын алды бүгін. Жаңағы салтанатты жиыны өтті. Бүгінгі біздің бұл жарыстың мақсаты қазақстандық патриоттыққа тәрбиелеу. Салауаттық өмір салтын насихаттау болып табылады. Бүгінгі біздің еліміздің болашағы намысты ұрпақ осы балалар ғой. Осы балалардан бізден күтетін нәтижеміз жоғары деп ойлаймын. Өйткені егеменді еліміздің болашағы осындай намысты ұрпақ, ұлттық құндылықтарды бойына сіңірген ақыл ойы, жүрегінде туған елге сүйіспеншілік деген қасиеті бар балалар тәрбиелеу біздің мақсатымыз. Сондықтан бүгінгі жарыс үлкен нәтиже береді деп ойлаймын. Жарысқа қатысушыларға сәттілік тілеймін. Ойын әрекеті негізінде оқушылардың бастамашылдығын және дербестігін дамыту, әскери қолданбалы спорт түрлерін дәріптеу және насихаттау мақсатында дүбірлі доданың ашылу салтанатында әртүрлі патриоттық әндер орындалып, дарынды балаларға арналған Шоқан Уәлиханов атындағы Жасұлан арнайы ерлер мектеп лицей интернатының басшылығы барша қатысушыларға сәттілік тіледі. Біз бұл Алау спорттық жарысқа көптеген уақыт дайындалдық, көптеген күш қостық. Біз бұл жарыста жүлделі орын аламыз дегенге сенімдімін. Мен өзімнің командамның бөлімше командирімін. Бұл командамды мен алдыға шығаруға, тек алға апаруға дайынмын. Мен өзімнің алғысымды білдіргім келеді Жас Сарбас лицейіне. Себебі олар біздің патриоттық сезімімізді оятты, осында бізге жарыс жасады. Лицейге мың алғыс. Бұл жарысқа бірінші келіппін. Мен өзім көбек кеземін. Осы жарыстан көп деген сезімдер алдым. Мысалы, бірінші келіп тұрған өте қобалжып. Осы Алау жарысынан Семей қаласы Абай облысының 49 мектебінен келіп тұрмын. Қазіргі осы Алаудың жарысынан өзімнің мақсатым жекеден өзім орнауымды және жүлделі орын өзімнің командамен алуға тырысып жатырмыз. Қазір өзім турниктан, автоматтан өзімді жақсы көрсетіп жатырмын. Енді эстафета қалды, соны жақсы көрсетсек жүлделі орынға аламыз деген ойдамын. Дүбірлі дода соңында барша қатысушылар алғыс хатпен марапатталып, жеңімпаздарға арнайы сыйлықтар табысталды. Алдағы уақытта дәл осындай патриоттық ойындар көптеп ойнатылып, дарынды жастар өздерінің жан жақтылығын көрсетеді деген ойдамыз. Темірлан Рысбек, Марат Сағымбаев, Арлан Исаков, ТВК Алты арнасынан. Абай облысын мәдениет тілдерді дамыту және архивсі басқармасын атқарған жұмыстары туралы Абай өңірлік коммуникациялар алаңында мәлімдеме жасалды. Толығырық әріптесім баяндасын. 2023 жылы аудандардағы мәдениет мекемелерінде 3000-ға жуық, облыстық мәдениет мекемелерінде 2500-ден астам мәдени шаралар өткізілді. Атап айтқанда, басқарма тарапынан 8 наурыз халықаралық әйелдер күні, 22 наурыз ұлыстың ұлы күні мерекесі, 7 мамыр отан қорғаушылар күні және де 25 қазан республика күні ұлттық мерекелеріне арналған салтанатты жиындар мен мерекелік концерттер ұйымдастырылған. Сондай-ақ шығармашылық адамдарды қолдауға да үнемі көңіл бөлінді. Жыл басынан бері абайтанушы ақын Мұрат Сұлтабековтың, жас ақын Бала Жамбылдың, республикаға танымал ақын жерлесіміз Бауыржан Жақыптың, белгілі күйші композитор Айбек Бекбосынның тағда басқа мәдениеттанушылардың шығармашылық кештері өткізілді. Музей ісін жандандыру мақсатында
қазан айында шетелдік және еліміздегі жетекші археологтардың тарихшы ғалымдардың қатысуымен Семей Ертіс өңірінің археологиялық мұрасы, этнографиясы және музейісі халықаралық ғылыми тәжірибелік конференциясы ұйымдастырылды. Биыл Абай жолы кітаптар сериясымен 16 кітап 500 данамен жарық көретін болады. Қараша айының 7-сі күні Абай атындағы театрда бірінші облыстық қолөнер шеберлерінің асыл мұраты байқау фестивалі өтеді. Ал қараша айында ақын мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Тыныштықбек Әбдікәкімұлының шығармашылығына арналған «Қаламым» атты көркем сөз оқу шеберлер мен суретшілер байқауын Әміре Қашаубаевтың туғанына 135 жыл толуына орай халықаралық дәстүрлі әншілер байқауын өткізу жоспарлануда. Облысымыздағы театр саласында қуантарлық жаңалықтар легі артуда. Атап айтсақ, Дариғай жастар театры Түркияның Конья қаласында өткен «Мың таныс бір дауыс» халықаралық фестивалінде, Литвада өткен халықаралық моноспектакльдер фестивалінде өнер көрсетіп, жүлдемен оралды. 2023 жылғы облыстық аномастика комиссиясының отырысында Аякөз, Бесқарағай, Бородулиха және Үржар аудандарында түскен 71 ұсыныс қаралып, 19 көшені қайта атау жөнінде 10 қорытынды берілді. Қазіргі уақытта 13 республикалық деңгейдегі 410 жергілікті маңызы бар тарихи және мәдениет ескерткіштері бар. Қазіргі уақытта Абай облысының аумағында археологиялық жұмыстардың келесі түрлері жүргізілуде. Көкентай ауылдық округі Семей қаласының маңында орналасқан Көкен үш елді мекендерін археологиялық зерттеу жұмыстарды аяқтаудың жоспарланған мерзімі 3/90/2024 жыл. 2023 жылғы 27 қыркүйекте номер 50 шарт негізінде Ақсуат, Абай, Аягөз, Жарма аудандарында археологиялық объектілерінде анықтау бойынша жұмыстар басталды. Жұмыстарды аяқталу мерзімі 2023 жылғы 10 желтоқсан. Бүгінгі күні мемлекеттік және өзге тілдерді халыққа тегін оқытатын 5 орталық жұмыс істейді. Сондай-ақ орталықтарда қазақ тілін оқыту бойынша қысқа мерзімді тілашар курстары қызмет жасауда. 2023 жылы 310 адам курстан өтті. Арт-спорт бағдарламасы бойынша 2023 жылға облыстық бюджеттен 574 миллион теңге қаржы бөлінді. Бүгінде оның 328,2 миллион теңгесі игерілді. 2023 жылы 4320 баланы шығармашылық үйірмелермен қамту жоспарланған. Бүгінгі таңда арт-спорт платформасының электрондық жүйесінде 3736 балалар мақұлданды. 835 бала кезекте тұр. 2023 жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында Үржар ауданындағы Таскескен Мақаншы ауылдарында Бесқарағай ауданының Кананерка ауылындағы клубтарға күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Сондай-ақ облыстық бюджеттен Невзоровтар отбасы атындағы бейнелі өнері музейінің жылыту және өрт сөндіру жүйесін Абай театрының су құбырын күрделі жөндеуден өткізуге және филармония ғимаратын жөндеуге қаржы бөлінген жұмыстар жалғасуда. Аяулым Рахымжан, Ерзат Қасембай, Арлан Исаков, Арнайтов, Қалды телеарнасы. Жылғы 2-3 қараша аралығында информатика пәні мұғалімдеріне арналған қазіргі әлемдегі цифрлық сауаттылық бағыты негізінде фитон бағдарламалау тілі негіздері облыстық оқыту семинары өтті. Оған бізде куә болып қайттық. Информатика пәні ақпараттың құрылымы және оны өңдеу әдістері болып табылады. Информатика ғылым ретінде өзінің пәндік саласы мен ақпараттық технологиялар арасында айырмашылықтар бар. Соңғы бірнеше жылда информатика мектеп курсы өзінің дамуының жаңа кезеңіне өтті. Мектептегі компьютерлік техниканы жиынтығы аз немесе аз біріктірілген, ең бастысы компьютерлік сауаттылық деп түсінілетін нәрсеге көзқарас өзгерді. Бүгінгі біз Әлихан Бөкейханов университетінің қабырғасында екі күн бойы осы демалыс күндері Абай облысының информатика пәнінің мұғалімдеріне программалау тілінен семинар деуге болады өткізіп жатырмыз. Бұл жыл көлемінде өтетін іс-шара, бұл жас мамандарға қолдау, бұлардың біліктіліктерін арттыру болып табылады. Мақсаты, ең басты мақсаты
курстың аяқталуымен әр қатысушыға сертификат беріліп, болашақта осы алған білімдерін оқытуда тиімді пайдаланады деген сенімдеміз. Ал негізі олар салып қояды, жас мамандарға бұл жыл бойы өтіп жатқандықтан әр демалыста біз өткіземіз, оларға үлкен көмек. Өйткені басынан бастап біз соңына дейін осы Python бағдарламалау тілін оларға үйретеміз. 2023 жылғы 2-3 қараша аралығында информатика пәні мұғалімдерін арналған қазіргі әлемдік цифрлық сауаттылық бағыты негізінде Python бағдарламалау тілінің негіздері облыстық оқыту семинары өтті. Мақсаты педагогтердің кәсіби құзыреттілігін арттыру және әдістемелік көмек көрсету. Шараға аудандық қалалық білім бөлімдерінің басшылары 5 жылға дейінгі еңбек өтілі бар информатика және робототехника пәні мұғалімдері қатысты. Қазіргі оқушылардың каникул уақытында біз мұғалімдер өз-өзімізді жетілдірумен айналысып, өз-өзімізге әртүрлі семинарлардан өтіп, өз-өзімізді оқушыларды ғана үйретіп қоймай, өз-өзімізді жетілдірумен айналысып жатырмыз. Сонымен қатар осы Әлихан Бөкейханұлы атындағы университетке біз осы өз-өзіміздің басқа мектеп мұғалімдерімен бір-бірімізбен тәжірибе алмасудамыз. Қазіргі оқып жатқанымыз өзіміздің сол информатика мұғалімдеріне өте қажет Python бағдарламасын барлығымыз білсек те, сол өзіміздің білімімізді одан сайын жетілдіріп жатырмыз. Информатика жүзінде техникалық тұрғыдан табиғат пен қоғамдық ақпарат пен ақпараттық процесте туралы іргелі ғылымға айналады. Екі күнге созылған бұл семинардың жалпы білім беру және практикалық маңыздылығы одан әрі үнемі және тез өседі. Курс үлкен гуманитарлық әлеуетке ие, ол жас ұрпақты ақпаратты қоғамдағы жемісті қызметке дайындауда маңызды рөл атқарады. Ботагөз Мұратқызы, Ерзат Қасенбай, Арлан Исаков, ТВК6 телеарнасы. Бүгін Семей қаласындағы номері 43-ші жалпы орта білім беретін мектепке 100 жыл толуына орай қалалық мәдениет сарайында білім ордасын аяулы ұстаздары мен түлектерінің қатысуымен мерекелік іс-шара өткізілді. Толығырақ әріптесінің бейне материалында. Бүгін Семей қаласындағы нөмірі 43-ші жалпы орта білім беретін мектепке 100 жыл толуына орай қалалық мәдениет сарайында білім ордасының аяулы ұстаздары мен түлектерінің қатысуымен мерекелік іс-шара өткізілді. Бүгін біздің мектебіміз 100 жылдық мерейтойын атап өтуде. Бұл мектепте қазіргі кезде қаламызда облысымызға, елімізге еңбегі сіңген түлектер өте көп. Оларды өздеріңіз көре жатарсыздар. Олардың арасында ғалымдар, экономистер, өнер адамдар да бар. 100 жыл ішінде біздің мектебімізде біршама өзгерістер болды. Біздің мектебіміз 1923 жылы ашылған. Қазіргі кезде 664 оқушы білім алып жатыр. Все этапы жизни нашей страны. Мерекелік іс-шараның қонағы болып, нөмірі 43-ші мектепті тәмамдаған барлық түлектер араға біраз жылдар салып білім ордасына қайта келіп бір-бірімен қауышты. Қаламыздағы 1000-нан аса білікті де білімді оқушыларын тәрбиелеген білім ордасының 100 жылдығына арналған салтанатты іс-шарада әртүрлі нақыштағы әндер орындалып, түлектер аяулы ұстаздарына алғысын білдірді. Меня зовут Каролина Игнатьева, я закончила, я выпускник. Менің есімім Каролина, мен нөмірі 43-ші мектептің 2013 жылғы түлегімін. Бүгінгі күннен алып жатқан әсерім өте керемет. Біріншіден мен өзім оқыған нөмірі 43-ші мектепте болмағаныма 8 жыл болыпты. Қазіргі таңда мен Өскемен қаласында тұрамын. Өмірімнің 11 жылын осы мектепте өткіздім. Білім ордасына кірген кезде ең алғаш бойымда ерекше сезім пайда болды. Өте керемет ностальгия, себебі мұнда барлығы өзге. Өзім оқыған сыныпқа барып, өзімнің 8 жасар қызыма анасы білім алған орданы көрсеттім. Мұғалімдер мүлдем қартаймаған. Сол баяғы қалпында ең бастысы мені бірден танып қойды. Осындай атаулы мерекенің өткізіліп жатқанына мен өте қатты қуаныштымын. Шынымды айтсам, ішкі сезімімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Номері 43-ші мектептің барша аяулы ұстаздарын мектептің 100 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Этому мероприятию, что создали такое классное мероприятие в честь столетия школы. Салтанатты іс-шара соңында мектеп директоры барша аяулы ұстаздарға ұзақ жылдар бойы атқарған жұмысы үшін алғысын білдіріп, алдағы жұмыстарына сәттілік тіледі. Темірлан Рысбек, Марат Сағынбаев, Арлан Исаков, ТВК, Алты арнасынан. Кешкі жаңалықтардан кейін әлеуметтік қорғау саласы мамандарының мерекесі қарсаңында ұйымдастырылған концерттік бағдарламаны назарларыңызға ұсынамыз.
айтарымыз осы, жағымда жаналықтармен жүздесейік.